Сәтсіз ойындардан кейін Теміртау хоккей клубы өз алаңында бірқатар кездесулер өткізуі керек болатын. Теміртаулық хоккей жанкүйерлері сүйікті командасынан жеңіс күтті. Тек өкінішке орай, олардың күткендері орындалмады. Ойын басталысымен елордалық команда Теміртауға тек жеңіске жету үшін келгенін білдірді. Юрий Михайловтың шәкірттері оны дәлелдеді де. Ойынның 8-ші минутында Ярослав Евдокимов Богдан Белоконскийдің қақпасына алғашқы шайбаны салды. 2,5 минуттан кейін Кирилл Савицкий Теміртаудың қақпасына екінші голды салды. Бірінші кезең 2-0 есебімен Номад командасының басымдылығымен аяқталды. Екінші кезеңде жерлестеріміз қарсылас команданың қақпасына бірнеше мәрте шайба бағыттағанымен гол сала алмады. Екінші кезең ешбір шайбасыз аяқталды. Алайда бұл кезеңде алаң иелері басымдық көрсетті. Ойын барысында қарсыластарынан Андрей Яковлев және Кирилл Савицкий ерекшеленді. 49-ші минутта Александр Анатиев елордалық команданың қақпасына алғашқы шайбаны салса, бірнеше минуттан кейін Никита Незнамов екінші голды орындады. Кездесудің нәтижесі 2-4 Теміртау командасының жеңілісімен аяқталды. Кезекті жеңілістен кейін Теміртау хоккей клубы турнир кестесінде өзгеріссіз 7-ші орында қалды. Бірінші орында Көкшетаулық Арлан, екінші орында Өскемендік Алтай Торпедо, үшінші орында Павлодарлық Ертіс командасы.